Өткен аптада облыста үш адам төтенше жағдай кезінде мерт болды. Олардың екеуі қызыл жалын салдарынан көз жұмса, біреуі балық аулап жүріп, қайығы аударылып кеткен. Қазіргі уақытта балықшының денесі әлі де табылған жоқ. Қайғылы жайт туралы әріптесім тарқатады. 31 қазан күні Мамлют ауданының 1963 жылғы тұрғыны Чистай көліне немересімен бірге балық аулауға барған. 5 жасында бұқитын немересі жағада қалып, өзі қайыққа мінеді. Кейін немересі атасын күтіп шаршағасын тұрғындардың көмегіне жүгінеді. Олар болса бос қайықты тапқан. Қазіргі уақытта балықшының денесі әлі де іздестіріліп жатыр. 2019 жылы 3 адам балық аулау барысында суға батып мерт болды. Ал биыл бір факті мамыр айында тіркеліп еді. Алайда демалыс күндері тағы бір қайық аударылып кеткені анықталды. Қазіргі уақытта балықшының денесі іздестіріліп жатыр. Жалпы республикалық су қоймаларының 45% біздің облыста орналасқан. Сондықтан да тұрғындарды өте сақ болуға шақырамыз. Өңірде қызыл жалын салдарынан да құрбан болғандар саны артуда. Мәселен, жыл басынан облыста 564 өрт тіркелген. Оның салдарынан 42 адам көз жұмса, олардың 5-і кішкентай бала. Мамандардың сөзінше, өрт көбіне жеке тұрғын үй секторларынан шығады. Өткен аптада да Петропавл мен Айыртау ауданында 2 адам қызыл жалын құрбаны болды. 27 қазан күні 22:45-те февральский 2Б мекенжайы бойынша орналасқан шеке тұрғын үйде өрт шықты. Қызыл жалын 40 шаршы метр жерді шарпып өткен. Төтенше жағдай болған жерден 1973 жылы туған әйел адамның денесі табылды. Дәл осы күні, яғни 27 қазан күні Айыртау ауданында да қайғылы оқиға орын алды. Көкшетау строй недра жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің жылжымалы тұрғын вагонынан өрт шығып, салдарынан 1960 жылы туған ер адам көз жұмды. Қызыл жалын 10 шаршы метрді шарпыған. Төтенше жағдайлар департаменті мамандарының сөзінше, биыл өрттен көз жұмғандар саны өткен жылмен салыстырғанда 27% өсіпті. Жансая Қайыпова, Райымбек Бекужаев, жаңалықтар қызметі.